Кешарық, тікелі эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Риат Шони, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Петропавлдың дамуына 10 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Облыс орталығының 2016 жылға арналған бюджеті бекітілді. 2017 жылдан бастап мектеп түлектеріне кәсіптік техникалық мамандықты тегін меңгеруге мүмкіндік беріледі. Білім саласына қатысты мәселелер бүгін басқармасының кеңейтілген алқа отырысында талқыланды. Апат айтып келмейді. Жаңа жыл мерекесін оқыс оқиғасыз тойлау мақсатында өңір құтқарушылары 700-ден астам нысанды ерекше бақылауға алған. Сонымен қатар мейрам күндері күшейтілген тәртіпте жұмыс істемек. 10 миллиард теңгеден астам қаржы Петропавлдың дамуына жұмсалатын болады. Қалалық мәслихат депутаттары 41-ші сессияда бас қосып 2016 жылға арналған қала бюджетін бекітті. Қандай салаға қанша қаржы жұмсалады? Әріптесі Мағжан Ахмадина баяндайды. Бұл қалалық мәслихат депутаттарының осы жылғы соңғы сессиясы. Жаңа жыл алдында жақсы көңіл күймен жиылған халық қалаулылары ең алдымен 2016-2018 жылдарға арналған қала бюджетін қарастырды. Ол 29 миллиард 94 миллион теңгені құрап отыр. Соның 10 миллиард 670 миллион теңгесі мешін жылына бағытталыпты. Әлемде болып жатқан экономикалық жағдайға байланысты шаһар өз шығындарын біршама қысқартыпты. Былтырғымен салыстырғанда ол 8%-ға аз. Дегенмен маңызды деп табылатын салалар назар Білім саласына 4 миллиард 684 миллион теңгеден астам қаржы бағытталса, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына 1 миллиард 57 миллион теңге жұмсалмақ. Тағы әлеуметтік қорғау саласына 557 миллион теңгеден астам ақша бағыттау көзделген. Ал өзге шығындарға 850 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсау жоспарда бар. Алдағы жылы қала билігі салықтан түсетін қаржы көлемін де арттырмақ. Сөйтіп елбасының көрпеге қарай көсілу керек деген тапсырмасын қаперге алған олар алдағы жылы табысты еселей түсуге баса назар аудармақ. Алдағы жылы жұмысқа қарқын қосатын боламыз. Әрине тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және білім салаларында көзделген түрлі бағдарламаларды орындаймыз. Бюджет қаржысын тек басым бағыттарға жұмсап, табысты салаларды дамытуға көңіл бөлеміз. Бұдан соң жиында тағы 12 сауал қарастырылды. Оларды комиссияның тұрақты отырысында саралаған депутаттар сессияда шешімдерді бір ауыздан қабылдады. Мағжан Ахмадин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бескөлдегі мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл тауардың 10 шаталымы бойынша 5000 тоннадан аса сүт өнімдерін шығарған. Осы жылы өндіріс орнының табысы 730 миллион теңгені құрап отыр. Жұмысы қызған серіктестіктің тыныс-тіршілігімен танысып айтқан тілшіміз Байболат Құлтанов жалғастырсын. Қазір цехта шаруа қызған. Жұмысшылар автоматы түрде басқарылатын құрылғылар арқылы сүтті қаптау үстінде. Сергей Зверевтің бұл өндіріс орнында қызмет еткеніне 10 жылдан асыпты. Білікті маманға мына франциялық қондырғыны басқару тапсырылған. Ол аппараттың жұмыс істеу уақытын және дайындалып жатқан өнімнің сапасын қадағалайды. Аппаратпен сүт қаптаудың ешқандай қиындығы жоқ. Құрылғының көмегімен сағатына 2 тоннаға дейін, ал тәулігіне 20 тоннадан аса табиғи таза өнім дайындаймыз. Жалпы мол сервис кәсіпорны жыл басынан 730 миллион теңгенің тауарын шығарған. Өнімнің басым бөлігі өңірімізде қалса, біразы еліміздің Қостанай, Қарағанды, Ақмола сынды облыстарына саудаланған. Сондай-ақ биылғы жылы зауыт қышқыл сүт өнімдерін дайындау үшін Ресейден 2 заманауи бөшке сатып алыпты. Енді алдағы уақытта тауардың көлемін арттыру ойда бар. 2015 жыл біздер үшін сәтті болды. Жоспардағы тауар көлемін шығарып саудаладық. Сонымен қатар кәсіпорынға бірнеше жаңа қондырғылар алдық. Соның бірі бөшкелер. Оған 3 миллион теңгеге жақын қаражат жұмсадық. Енді құрылғылар жақсы жұмыс істеп, өнім көлемі арта түседі деп ойлаймын. Айта кеткен жөн, үстіміздегі жылы серіктестікке сарымай әзірлеу үшін мемлекет тарапынан 10 миллион теңгеден аса субсидия берілген. Мұның бәрі елбасының ауыл шаруашылығын дамытуға қатысты кемел саясатының арқасы дейді кәсіпорын басшысы Сергей Чепурко. Послание президента. Елбасының Қазақстан халқына арнаған жолдауының арқасында дамудың даңғыл жолындамыз. Президент өз сөзінде ауыл шаруашылығын өркендетіп, отандық өнім көлемін арттыруды тапсырды. Біздің серіктестік бұл жұмыстарды толығымен орындап жатыр. Мемлекеттің қолдауы аясында биыл кәсіпорын 30 тонна сарымай әзірледі. Ал бұл өндіріс орнының зертханасы. Мұнда тауар толық дайын болғанша сараптамалық тексерістен өтеді. Я проверяю молоко на плотность, чтобы зертханамызға сүт келген кезде біз оның қойылығын, қышқылдығын және сапасын қараймыз. Одан соң дайын өнім цехта зертханалық сараптамадан өтеді. Бізде табиғи таза өнім, адам ағзасына пайдасы мол. Бүгінде кәсіпорында 126 адам еңбек етеді. Олар айына орташа есеппен 115 мың теңгеден жалақы алады. Байболат Құлтанов, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна.
Қазір бізде шағын жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Панацея отбасылық медициналық орталықан. Біздің медициналық орталық тек қана кеңес беріп қоймайды, емдейді, ауырмаудың жолын үйретеді, денсаулықты шыңдайды. Қауіпсіздік, жайлылық, бұның барлығы қамтылған. Мұнда әр емделушінің денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Қызметтер: отбасылық дәрігер, педиатр, терапевт, кардиолог, травматолог, ортопед, маммолог, гинеколог, ультрадыбыстық және лабораториялық диагностика. Біздің мекенжайымыз: Жұмабаев көшесі 190 үй, 7-ші қабат. Телефон нөмірі 501-505. Хабарымыз жалғастырамыз. Биыл облысымызда қылмыстық құқық бұзушылық деңгейі 18,5% артқан. Десе де өңіріміздегі криминогенді жағдай бір қалыпты. Орташа және асауыр қылмыстар айтарлықтай кеміп, адам өлтіру, зорлау фактілер азайыпты. 11 айдың жұмысын саралаған мамандар осындай қорытындыға келіп отыр. Үстіміздегі жылдың 11 ай ішінде 7 мемлекеттік қызметші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олар қалыптасқан тәртіп бойынша жеке және заңды тұлғалардан қабылданған өтініштерді электрондық ортақ базаға енгізбеген. Сөйтіп тұрғындар мен кәсіпкерлерден түскен өтініштер құзырлы органға жолданбай аяқсыз қалған. Ағымдағы жылы 300-ден астам тексерулер жүргізілді, және де 1400-ден аса салыстырулар, 500-ден аса мониторинг жүргізілді. Сол сияқты басқармамен 8 әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қозғалып, оның 7-еуі сотта қаралды. Және де олар бойынша 7 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Үстіміздегі жылы өңірімізде тіркелген қылмыстық құқық бұзушылықтар санының артқандығы байқалып отыр. 11 айдың ішінде құқық қорғау органдарында жалпы саны 10200-ден астам қылмыстық заң бұзушылық тіркелді. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 18,5%-ға артық. Тіркелген фактілердің дені бұрынғыдай Петропавл қаласы, Тайынша, Қызылжар, Ғабит Мүсірепов және Мағжан Жұмабаев аудандарына тиесілі. Мұндай жағдайдың аталған аудандарда орын алуы халық санының көп болуында, дейді мамандар. Сонда яқы бірқатар қылмыстар деңгейін төмен деген байқаймыз. Атап айтқанда, адам өлтіру қылмысты бойынша 8,8%-ға, қорқытып алу қылмыстары 49,2%-ға, тонау қылмыстары 15,9%-ға, зорлау қылмыстары 6,8%-ға төмен деген көрсетеді. 2015 жылы 11 аймен қоғамдық орындарда салған қылмыстардың 9,2%-ға төмендесе, ал алкогольдік және есірткі заттарын пайдалану мас күйінде салған қылмыстардың саны 8,5%-ға өскендігін көрсетеді. Құқық қорғау органдары мамандарының айтуынша, өңіріміздегі криминогенді жағдай бір қалыпты. Орташа қылмыстар деңгейі 11,8%-ға, ал асауыр қылмыстар 6,8%-ға кеміді. Еліміздің түкпір-түкпірінде жасалған қылмыстық оқиғалар жөніндегі деректер базасын мына қылмыстық құқық бұзушылық картасынан әрбір тұрғын сайттан көре алады. Большое количество преступлений. Мына картадан қай жерде қанша қылмыс жасалғандығын анықтап білуге болады. Қызыл үлкен дақтар бұл аудандарда немесе үйде адам өлтіру фактілерінің болғандығын білдіреді. Қызыл түс аса ауыр, сары түс орташа қылмыс болып саналады. Кейін картаны ұлғайтып, нақты қандай үйде адам өлтіру фактісі болғандығын білуге болады. Мысалы, Рига және Мүсірепов көшелерінде қылмыс көп жасалған. Басқарма мамандары облысымыздағы құқық бұзушылықтардың санын азайту үшін алдын алу шараларын күшейтуі қажет, дейді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық тілдерінде. Өңір полицейлері елбасының Қазақстан халқына арнаған жолдауын талқылады. Бүгінгі күні ішкі істер органдарының әр қызметкері президенттің стратегиялық басты құжатының мән-мағынасын ұғына білуі қажет. Бұл қазақстандықтар арасында қоғамдық тәртіптің тұрақтылығын сақтауға септеседі. Жиында сондай құқық қорғаушыларға жолдау жүктеген мақсат міндеттерді орындауға жауапкершілікпен қарау қажеттігі туралы айтылды. Қазіргі уақытта осындай кездесулер облыстағы барлық аудандық ішкі істер бөлімдерінде өткізілуде. Президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз жолдауында жаңа жетістіктерге жетіп, құрылған жоспарларын орындау үшін әрбір қазақстандық алдында үлкен міндет қойды. Бүгінгі дағдарыстық кезінде барлығымыз күш біріктіріп, ел болашағын үшін бірлесе әрекет етуіміз қажет. Елбасы көңілімізге сенім ұялатып, еліміздің жарқын болашағын нық сенім аяқ басуға шақырды.
Жаңа жылы мерекесі жақындаған сайын жұртшылық мейрамды қалай тойлаймыз деп жүр. Ал құтқарушылар болса, айтулы күні өңір тұрғындарын қауіпсіздікпен қамтамасыз етуді ойластыруда. Бұл бағытта мамандар бірқатар жұмыстар атқарып та үлгеріпті. Мәселен, мерекені тойлауға жұмылдырылатын 750 нысан ерекше бақылауға алынған. Бұл жайында төтенше жағдайлар департаментінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Апат айтып келмейді. Қазір таңда жұртшылық жаңа жыл мерекесін қалай тойлаймыз деп әлек. Ал оқыс оқиғалардың дені осындай мейрамдарда орын алатыны белгілі. Осы бағытта алдын алу шараларына білек сыбана кіріскен өңір құтқарушылары қыруар жұмыстар атқарып үлгеріпті. Қауіпсіздік ережесі сақталмаса өрт пиротехникалық заттардан да шығуы мүмкін. Аталмыш тауарды заңсыз саудалауды тыю үшін төтенше жағдайлар департаментінің мамандары мен тәртіп сақшылары бірігіп 22 рейд жүргізген. Нәтижесінде 40-тан астам пиротехникалық зат тәркіленген. Жергілікті атқарушы билік өкілдерімен жаңа жыл мерекесін тойлауда қатыстырылатын 750 нысанның тізімі құрылды. Оның ішінде 552-сі білім, 7-і денсаулық сақтау, 51-і мәдениет үйлері, 2-і қарттар үйі, 6-ы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған интернат және тағы да басқа ғимараттар. Бүгінде 225 жерде 1227 адамға өрт қауіпсіздігі жайлы түсіндіру шаралары жүргізілді. Бірнеше күндерден кейін мектеп оқушылары қысқы демалысқа шығады. Осы уақытта интернаттарда тұратын жасөспірімдер үйлеріне қайтпақ. Ал қысы қытымыр аязда бала түгіл үлкен кісінің далада жүруі қиын. Бұл ретте мереке қарсаңда өңірдің барлық жолдары бақылауға алынуда. Биылдың өзінде ауа райының бұзылуына байланысты мамандарға жол көлік қозғалысын 6 рет уақытша тоқтатуға тура келген. 2015 жылы қыс мезгілі басталғалы көліктер 7 рет қар құрсауында қалды. Сондай-ақ 30 рет көктайғаққа байланысты автомобильдердің қозғалысы тоқтатылды. Өткен жылы қар құрсауында темір тұлпарлар 182 рет қалды. 2000-ға жуық адаммен 960 техникаға көмек көрсетілді. Құтқарушыларды қысты әлекке салатындардың бірі балық аулаушылар. Себебі олардың көбі мұздың қалыңдығын өлшеместен өз ермегімен айналса береді. Бұның арты соқпақты. Мәселен, үстіміздегі жылы Есіл ауданының тұрғыны қармақ салып жүрген жерінен суға кеткен. Осы жылы көлдердің бетінде мұз енді қатып келе жатқан кезде 1949 жылы туылған Есіл ауданының азаматы Кіндікті көліне балық аулауға шыққан. Қалыңдығын тексермегендіктен мұз ойылып, ер азамат суға кеткен. Қазіргі таңда осындай оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында күнделікті рейдтік шаралар жүргізілуде. Сонымен қатар мұздың қалыңдығы тексеріліп тұрады. Қазір ол 25-30 сантиметр. Жалпы статистикаға сүйенетін болсақ, соңғы 5 жылда дәл жаңа жыл мерекесінде өңірде бір ғана өрт оқиғасы тіркелген. Бірақ сақтықта қорлық жоқ. Ал үстіміздегі жылдың бірінші қаңтарында пиротехниканың салдарынан бір үй отқа оранған. Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Келесі жылдан бастап халықаралық олимпиадалардан жүлделі орындар алған талапкерлер ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылады. Оқушылары бірыңғай мектеп формасын киетін болады. Білім туралы заңдағы осы және басқа өзгерістермен өңір педагогтары білім басқармасының кеңейтілген алқа отырысында танысты. Одан бұрын жиында бас қосқан мектеп директорлары, әдіскерлер, білім бөлімдерінің басшылары елбасының кезекті жолдауын талқылады. 2017 жылдан бастап мектеп түлектеріне кәсіптік техникалық мамандықты тегін меңгеруге мүмкіндік беріледі. Кейін олар еш қиындықсыз жұмысқа орналастырылып, еңбегіне қарай лайықты жалақы алады. Сондықтан мемлекет басшысы жастарға жұмысшы мамандықтарын белсенді түрде игеруге кеңес береді. Государство обязуется каждому человеку дать первичную специальность. Молодому человеку, который, закончил школу, остался, так сказать, неудел, прийти получить первую специальность рабочую. С этого начинать. Шеберліктің шыңына жете білсеңдер, мамандықтың бәрі жақсы. Қазір техникалық мамандықтардың ғылым мен инновацияның күні туған заман бүкіл дүниеде. Ерінбей еңбек еткен, талмай ғылым іздеген, жалықпай техника меңгерген адам озады. Білім басқармасының басшысы Шолпан Каринованың айтуынша, үстіміздегі жылы облыста 100-ден астам мектеп түлегі оқу орындарына түспеген. Тиісінше мамандықсыз оларды еш мекеме жұмысқа алмаған. Осы мәселе бойынша Шолпан Каринова мектеп колледж директорларына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Келер жылы аталған салада ешқандай қаржылық қысқарту болмайды. Керісінше мұғалімдердің жалақысы, студенттердің шәкіртақысы өседі. Алқа отырысына қатысқандар Қазақстан Республикасы білім туралы заңына енгізілген өзгерістер мен толықтырулар жайында хабардар болды. Құжатта көрсетілгендей, келер жылдан бастап мүмкіндігі шектеулі балалардың келешегі үшін балабақшалар мен мектептерге жаппай инклюзивті оқыту әдісі енгізіледі. Оқушылар бірыңғай мектеп формасын киетін болады. Мектеп формасы біріншіден заңдастырылып, алдағы осыған дейін біз мектеп жарғысымен
шешкен болады, мектеп жарғысында белгіленген болса, қазір заңды түрде белгіленіп отыр. Ол дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Алалық құлалық қылмай балалардың арасында біркелкі тәртіпке келтіреді. Халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздары ғана енді ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылатын болады деді. Заңда көрсетілген әр аймақ өздері әдістемелік кабинет ашады, орталық ашады. Сонда біздің оқушылар өз мұғалімдер ұстазы тәжірибелерімен бөлісіп білімдерін жетілдіре береді. Жылдан жылға жыл бойы білім заңында және нәтижеге көп көңіл аударып отыр. Білім сапасына көп көңіл аударып отыр. Сондықтан мінекей осы бағытта біз жұмыс істеуіміз керек. Еңсесін тіктеп келе жатқан мемлекетімізге жан жақты, терең ойлы, еңбекқор азаматтар қажет. Сондықтан келешекте білім саласы мамандарына артылған жүк жеңіл емес. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Өңірде туризм саласын дамыту. Петропавлда солтүстік Қазақстан облысының үздік жолсерігі жоба байқауы ұйымдастырылды. Бүгін бес аталым бойынша жеңіске жеткен қатысушылар өз жобаларын көпшілікке таныстырды. Соңғы жылдары облыста туризм саласын дамытуға айрықша көңіл бөлінуде. Аймағымызда қонақтарды қабылдайтын демалыс орындары көптеп ашылуда. Туризм саласын жетілдіру мақсатында солтүстік Қазақстан облысының үздік жолсерігі байқауы жарияланған болатын. Игі шараны ұйымдастыруға Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасы ұйытқы болған. Принимали участие у нас. Сайысқа түскен 12 жобаның үздік деген 5-ін таңдап алдық. Бұл жұмыстарды туризм саласын жақсы білетін мамандар бағалады. Баршаңызға белгілі, солтүстік Қазақстан жері шетелдік туристерді әсем табиғатымен қызықтырады. Алайда көп жағдайда саяхатшылар осындай орындарға апаратын жолдарды білмей адасып жатады. Біз осы олқылықты жоюға тырыстық. Қонақжай Петропавл аталымында көптің арасынан Айымгүл Ғаббасованың жоба байқауы Қазылар алқасының жоғары бағасын алған. Нәзік жанның жобасында Петропавлдағы сан алуан ескерткіштер мен демалыс орындарына жылдам жету жолдары көрсетілген. Біздің қалаға келген қонақтарға және жергілікті тұрғындарға бағдар беру. Себебі қазіргі жаңа технологиялар заманында интернет болсын, әртүрлі смартфондар арқылы ақпарат табу жеңіл болса да, бірақ нақты ақпараттар жоқ. Сол үшін біз тобымызбен осындай ыңғайлы жолсерік жасауды ұйғардық. Айта кету керек, ұйымдастырушылар болашақта үздік жобаларды іске асыру бағытында демеушілер тауып, келіссөздер жүргізбекші. Бақыт Садуқасов, Арман Жамангузов, муниципалдық телеарна. Чекті талап етте сыйлық ұтып ал. Бүгін республика көлемінде ұйымдастырылған аталмыш шараның қорытындысы белгілі болды. Акцияның жеңімпаздарын онлайн режимде өткен видеоконференция арқылы жариялады. Бас жүлдеге Шевроле маркалы жеңіл автокөлігі қойылған. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Смирнова селосының тұрғыны Айтан Боранбаев Петропавлда өткізіліп жатқан чекті талап етте сыйлық ұтып ал акциясының бас жүлдесіне үміт тартып келіп отыр. Ол аққайындықтар арасында ең көп түбіртек жинап шараның аудандық кезеңінде жеңімпаз атанған. Шектінде семья бойынша жинадық. Мен жолдасым. Бір 40-50 мыңдықтың жинаған шығармыз. Осындай неге келіп отырмыз ғой. Конференция ойлаймын енді бір не болар, жақсы приз болар. Республикалық акцияның бас жүлдесіне қойылған сыйлық «Шевроле» маркалы жеңіл автокөлік. Жеңімпаз атағын иеленуге әр қатысушы мүдделі. Бұл шараға солтүстік қазақстандықтар белсенді қатысқан көрінеді. Өйткені бір адамның өзі орта жалғанда 60 купон тапсырған. Хотелось бы сказать большое спасибо гражданам. Жалпы бұл акция тұрғындар арасында салықтық сауаттылықты арттыру үшін ұйымдастырылуда. Бұл ретте жерлестеріме ризашылығымды білдіргім келеді. Солтүстік қазақстандықтар іс-шараға қатысуда белсенділік танытты. Көлік иесі дәл қазір анықталатын болады. Ынталандыру сыйлықтары да бар. Сонымен жеңімпаз есімін білетін сәт те келді. Бірақ алдымен ынталандыру сыйлықтары ойнатылуда. Бұл 100 мың мен 300 мың теңге көлеміндегі ақшалай сыйлықтар. Аталмыш марапатты Қостанай, Атырау және Алматы облыстарының тұрғындары иеленді. Ал бас жүлде жеңіл автокөлікті шығыс қазақстандық Әлібек Мусин қанжығасына байлады. Айгерім Ержанова, Алена Подласова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Өңірде көптен күткен спорт сарайы қолданысқа беріліп, салауатты өмір салтына ден қоюшылардың қатары артты. Теріскейде биыл үш жаңа клуб құрылды. Дене шынықтыру және спорт басқармасы 2015 жылды қорытындылап, үздік жаттықтырушы мен спортшыларды анықтады. Тілшіміз толықтырады.
Түрлі деңгейдегі жарыста қанжығамызды майлап жүрген толағайларымыз бен бапкерлер осы залға жиылған. Олар 2015 жылды қорытындылап алға жоспарлар құруда. Соңғы кездері дене шынықтырумен айналысуға ден қойғандардың саны артып келеді. 160 мыңнан астам солтүстік қазақстандық спортпен шұғылданады екен. Жыл басынан бері өңірде 94 хоккей қорапшасы, көпсалалы спорт алаңдары мен 213 футбол және шағын футбол алаңдары тұрғызылыпты. Қой жылы күллі солтүстік қазақстандықтар жадында тағы бір маңызды жаңалығымен есте қалмақ. Облыс орталығында Зәулім спорт сарайы қолданысқа берілді. Бұл да спорт саласындағы ауқымды жетістіктердің бірі. По итогам 2015 года дефицит спортивных площадей в области сократился. Сөйтіп өңірдегі спорт алаңдарына деген тапшылық 9875 шаршы метрге қысқарды. Ол Қызылжар, Тимирязев және Ғабит Мүсірепов аудандарында бой көтерген дене шынықтыру және сауықтыру кешендерімен қаламыздағы спорт нысандарының қолданысқа енгізілуі арқасында жүзеге асырылып отыр. 2016 жылы тағы Шалақын ауданындағы Жаңа жол және Қызылжар ауданындағы Новоникольское ауылдарында осындай кешендер ашылатын болады. Қазіргі күні облыста 7 клуб жұмыс жасайды. Солардың үшеуі биылғы жылы құрылыпты. Олар Құлагер хоккей командасы, қыздардан жасақталған Қуаныш волейбол құрамасы және Барс баскетбол командалары. Өңірде 67 спорт түрі дамыған, 339 солтүстік қазақстандық ұлттық құрама сапында өнер көрсетеді. 2015 году наши спортсмены приняли участие. 2015 жылы солтүстік қазақстандық спортшылар көптеген республикалық, халықаралық додаларда ел намысын қорғады. Толағайларымыз 500-ден астам медаль иеленді. Міне осындай жетістіктерге қол жеткізген үшін бірталай жаттықтырушылар жиын барысында марапаттарға ие болды. Солардың бірі өмірінің 45 жылын спорт саласына арнаған Александр Наумов. Оған министрлік атынан дене шынықтыру мен спортты дамытуға сіңірген еңбегі үшін медаль табысталды. Работаю уже 28 лет. 28 жылдан бері университетте еңбек етіп келемін. Осы уақыт аралығында 12 спорт шеберін дайындадым. Мынау медаль сол ұзақ жылғы еңбегімнің жемісі деп білемін. Марапатқа ие болғандардың қатарында Ерік Әлібаев та бар. Ол үздік жаттықтырушы номинациясына ие болды. Білікті маман жуырда өткен Азия чемпионатында ауыр атлетикада бірінші орынды жеңіп алған Айдар Қазовтың бапкері. Олимпиадаға дайындалып жатыр. Айдар олимпиадаға аларса бронзовый медаль аламыз деп ойлаймын. Тағы осы интернатта уже бір жылдан істеп жатырмын. Спорт школда сонда да осындай айдар сияқты балалар бар, 18 бала менде. Сол балалардан да онда спортсмендер шығады деп ойлаймын. Тағы осы жиында 2015 жылдың үздік спортшысының есімі белгілі болды. Ол жерлесіміз Жанат Жақиянов. Бұл заңды да, өйткені ол WBA нұсқасы бойынша аса жеңіл салмақта уақытша әлем чемпионы атағын жеңіп алып, көк байрағымызды желбіреткен болатын. Кездесу соңында үздік балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі анықталды. Ол жеңіс мектебі. Мағжан Ахмазин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін, амандықпен жүздескенше. Желтоқсанның 24-ті бейсенбі күніне арналған ауырай болжамы. Түнде сынап бағанасы -2-3 градус. Күндіз ауа температурасы 0-1 градус жылы болады. Күн бұлтты. Оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы 4-5 метрге жетеді.